Барлығы жақсы ма? Осы орайда Галинадан сұрағым келіп отыр. Галина, қалайсың? Қатысушылар қалай қабылдап жатыр? Сәлеметсіздер ме, баршаларыңызға қайырлы күн тілеймін. Бүгін барша қарап отырған адамдарға, көрермендерге бүгінгі барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Я қатысушы болып келіп жатырмыз. Жалпы жаңа қалай айтатын боламын? Жаңа ортада негізі сіңісіп кетуде бір жаңадай бір адамдарға төселіп кетуде өте қиын нәрселер ғой. Бірақ осы жерде отырған қатысушылар бірінші келген күннен бастап бір кеудемнен итерген емес, ешқандай да керісінше білгендерін айтып, білмегендерімді үйретіп, мынаны былай істейсің, мынаны былай істейсің деп. Керемет. Иә, сондай жақсы жаңадай энергия алып жатырмын. Көп-көп рахмет. Біз де қуаныштымыз. Тез арада үміткер келіп, өз бақытыңды тауып кетсең, біз ерекше қуанатын едік. Ал Жандәулетке сұрақ қойғым келіп отыр. Жандәулет, қалың қалай? Ассалаумағалейкум баршаңызға. Қайырлы күн. Жалпы бізде бәрі жақсы. Аружанды күтудеміз және де 100% келетініне толық сенімдемін. Сенімдісің? Иә, себебі өмірімде бірінші рет жүрекпен жақсы көрдім. Жүрек алдамайды ешқашан да, сондықтан да Аружан келеді. Үйдегілерің не деп жатыр? Кешегі эфирден кейін сөйлескен шығарсың. Келінімізді қашан алып келесің деген ниеттері бар ма? Үйдегілердің барлығы иә құптап жатыр. Алдында айтқандай, шынымен де бізде бәрі жақсы болған сәтте, бізде той көп ұзамай ары кетсе осы жаздың соңғы айларында болады. Келетініне сенімдісің? Келетініне 100% сенімдім. Сіздер кәдімгідей той күнін белгілеп қойыпсыздар, иә? Жоқ, белгілеп қойғанда ол менің шешімім әзірге. Сенің? Иә, менің таңдауым болғаннан кейін барлық шешімді өзім жасаймын, сондықтан да мен өзіме нық сенімдімін. Иә, Венера ханым, бізден де сұраңызшы, қалайсыздар деп. Қалайсың, Жанел? Кемеңгерде барлығы жақсы, менде Самғат Ботада жаман барлығы. Не болды, неге? Себебі енді кеше, білмеймін енді, айтқанымыз үшін Құдай-ай, анайды кінәлі болып, жерден алып, жерге салды ғой. Естімеген сөздерді, оқымаған сөздерді оқыдым да ана жақтан жазатқан халыққа қатты таңғалдым. Бір жағынан, и не о чем, Самғат пен кімді Ботаны да хейтқа кетіріп, түрлі сөздер жазып жатыр да. Енді көрермендер, сіздердің қолдаушыларыңыз барынша қосылуларыңызға өз ықпалын тигізгісі келген шығар, иә? А, Жанел? Осындай кезде естімей қаламыз. Мен айта кетейінші, негізі шынымен де дұрыс айтып жатыр. Бұл жерде ортабарында болған жұлқылау ұрыстардың барлығына біз кінәлі болып қалдық почему-то. Самғат сөйлемеген үшін вообще Самғат кінәлі болып кетті деген сияқты. И адамдардың барлығы айтып жатыр да. Но я просто не понимаю, Самғатты неге хейт істетіп жатқан? Маған обидно, что ол мен үшін сөз естиді всегда. И кеше қаттандай ашуланып кеттім да, сторисімді прям жаудырып тастадым адамдарға, бүкіл өкпемді айтып, андай не істеп жатыр да. Когда человек андай қып өз-өзінің мнениясын айтып и барлығынан отсепарироваться етіп андай солай жасаған кезде неудобный болған кезде адамдарға ұнамай қалады да. Например, когда мен халыққа ұнамайтын бір адамға жаман пікір айтсам, ой Бота молодецсің, ең күштісің деп айтады. А когда халықтың любимчигіне бір нәрсе айта қалатын болсаң, біз кінәлі болады екенбіз да. И Самғат айтады. Айта кетейін, қазір халыққа үндеу жасағым келіп тұр негізінде да. Мен көрген нәрсемді айтамын. Кім дұрыс бұрыс емес екенін айтамын. Негізінде ол жерде мен көріп кемеңгердің жасаған дұрыс емес деп айтсам, мен дұрыс емес деп айтатын едім да нәрсені, ол нәрсені. Просто кеше де түсіндіргенмін ол нәрсені. Мен үндемей отқан себебім ол ситуацияны көрмегеннен кейін мен үндемей отырмын деген сияқты нәрсе. Ал бұл жерге келіп қазір сен досыңның артынан пышақ ұрдың дейтіндей бір, ол досымды бір негізінде бір сатып кеттім деп ойламаймын негізінде ол нәрсені. Бір ладно, бір жерге шақырмаған болған шығар бәлкім. Қараш, көрермендер сіздердің ара қатынастарыңызға кәдімгідей өз ықпалын тигізгісі келеді, көмегін бергісі келеді. Сонымен қатар жанкүйер болып сіздердің барынша қосылуларыңызға үлесін қосады. Сол себепті әрбір пікірді пікір ретінде қабылдасаңыздар, иә? Пікір ретінде қабылдаймын, бірақ та қаншалықты дұрыс ол нәрсе, Венера ханым, мен осы уақытқа дейін таңғалып келемін да. Қолдаушылар жалпы не мақсаттары не деймін да, осы жерде айтамыз ғой біздер. Так, бір жерде бір адамды айтамыз ғой жаңағыдай, сен көтермелеп тұрып екінші адамды түсіріп тұрсың деген сияқты. Ондай қолдаушыларға айтарым, негізінде ондай нәрсе менің ойымша дұрыс емес. Жоқ, негізі бұл жерде қолдайтын болса сол адамның сол мысалы кемеңгер мен Жанелді қолдасын да. Ал мысалы біз енді инстаграмға пост салған сайын біздің комментарийлер астында негізі хейтқа толып кетті да. Венера ханым, айта кетейінші, қазір негізі шынымен де кеше комментарий оқып едім, Самғатты көп хейт етіп отыр екен да. Негізі шынымен де Самғаттың ешқандай кінәсі жоқ, Самғат ол жерде болған жоқ, ол іште болды.
мен тек ботан шақырып алғам сыртқа. Шынмен де үндемеген үшін просто қайт-қайт отыр да, сол үшін айтқым еді, Самғаттың вообще қатысы жоқ. Бұл кісіде қатысы жоқ. Қайырлы. Ботан үшін дымды айтпаймын, бірақ Жанер мен Самғаттың ешқандай нәрсеге қатысы жоқ. Венера ханым, айта берейін ба? Үлгересіздер, Мейірбек, сіздердің ара қатынастарыңызға қарасақ, Жанель, Кемеңгер, барлығы жақсы секілді, иә? Бұйырса, кешегі жағдайлар сіздердің ара қатынастарыңызға кері әсерін тигізбейді дегенге сенейік. Барлық фокустарыңызды махаббатқа, бір-біріңізді түсінуге арнасаңыздар, сол кезде осындай түсініксіз кикілжін жағдайлар орын алмайды, иә? Ал біз, құрметті көрермен, эфирімізді жақсы жаңалықтан бастасақ, бүгін біздің әріптесіміз Бақытжан ағаның туған күні. Тұрып құттықтап қойсақ. Бақытжан аға, шын жүректен туған күніңізбен құттықтаймыз. Өмірдегі барлық жақсылықты тілейміз. Отбасыңыз әрдайым аман болсын, қасыңызда күліп ойнап, жайнап жүре берсін. Біз сізді өте қатты сыйлаймыз, әріптес ретінде, дос ретінде. Бізбен болғаныңыз үшін рахмет. Бұйырса, тек қана жақсы күндеріңіз көп болсын. Үйіңізде мереке, шаттық, молшылық, береке кетпесін. Рахмет. Кемеңгердің айтқан жазып түсінбей қалдында, Самғатпен Жанелдің қатысы жоқ деген нәрсе сияқты Кемеңгер, бірақ та бұл жерде Ботанда қатысы жоқ деп ойлаймын. Негізінде сол ситуацияда, негізінде айта кетейінші, просто қазір мына жерде халықтың айтуы бойынша да қазір Кемеңгер мен Жанелді бір айырғысы келетін Бота сияқты болды да, бірақ та екеуің ұрысып қалған кезде сенің обращениең Ботаға көмек сұрап жазасың ғой мысалы үшін. Самғат, енді қара, мен Бота үшін еш нәрсе айтпаймын дедім, болды, мен Бота хейтқа келсін деген әңгіме айтқан жоқпын. Жоқ, әңгіме жоқ, сен сондай нәрсе келтіріп отырсың ғой, как будто біздің арамызға осы кешегі білдірген пікіріне типа халық та сол нәрсені айтып отыр да, сен арасына түстің, бірақ сен осы жерде айтқан кезде сол кездегі көмек сұраған адамың сенің Бота болды да бұл жерде. Сен хотя бы айтуың керек еді сол кезде. Мен оны Самат, мен оны эфирде де айттым ғой, мен Жанелмен ұрысып қалған кезде бізді Самат Бота қосатын еді деп. Біз Жанел екеуміз эфирде ұрысып қалған кезде, ортада отқан кезде айтатын едім ғой, бізді всегда Бота қосатын еді деп. Ал қазіргі пікірге мен еш нәрсе айтпаймын, болды. Бұл жерде Ботаны да қосып айтып жүруің керек еді, просто лично андай неприязнь ба, мен айтқым келеді, неге халықтың сөзін әрдайым жүрегіңе ала бересің, анау маған бүйтті, мынау маған бүйтті деп неге жыланып қыз сияқты айта бересің? Біз де өлмей ақ жүрміз ғой, халық не жазбайды бізге, түрлі түрлі бәлелер жазады ғой. Мен бұл жерде қай жерінде жылап мен не айтып отырмын? Бұл жерде бұл жерде сен бірінші рет халық маған үстіп жазды деп жүрегің жарылған бірінші рет емес, маған емес, бұл жерде Ботаға тиіп отырмын. Жазыла берсін, ода тұрған не бар, сен оғлай сонда болып қалған жоқсың ғой? Әңгіме ода емес деймін. Самғат, тыңдашы қара, егер де сенің көңіліңе тиетін болса жаңағы мен айтқан сөз, онда мен Ботадан кешірім сұраймын, мен Ботаның да қатысы жоқ, достар. Бірақ мен Саган түсінбеймін да, Сага, сен кеше мына жақта кеше ортада отқанда бір сөз де айтқан жоқсың ғой, қолдап қазір не сөйлеп отырсың, қазір не одан айтқың деп отырған? Қазір айтайыншы, мен көзіммен көрген нәрсені Кемеңгер дұрыс болатын болса қолдаймын. Есе, ол нәрсе дұрыс болмайтын болса, мен не деп қолдаймын? Өтірік қолдау керек пе? Қолдамасаң да, хотя бір ауыз сөз, бауырым дұрыс емес дегендегі бір пікір де айтқан жоқсың ғой, жоқпын деймін. Мен көрген жоқпын, тек екеуі болды. Сен естісең, сол кезде айтпайсың ба, сол кезде болған сен емес пе? Негізі Самғат тек қана көргенді айтамын деп жатыр ғой. Негізінде кеше Самғат енді көргенді айтады екенсің, бірақ та досың ретінде Кемеңгер ешқашан қызға қол көтермейді деп айтуыңа да болатын еді негізінде ше. Сен бірақ дым демедің, үндемей отырдың бүкіл эфир бойынша. Сен мысалы жарайды көрмеген шығарсың, бірақ та шынымен де мен Кемеңгерді білемін ғой, қандай бала екенін білемін. Жанел, мен саған кепілдік беремін, ол саған қол көтермейді деп неге айтпадың соншама керемет дос болсаң? Бұл жерде ол нәрсе реально, мен осы уақытқа дейін біз енді конкретті мен көрген нәрсемді айту керек шығармын, бәлкім өтірік мақтаған сұрағымды түсінбедің сен. Самғаттың ой пікірін қатысушылар естідіңіздер ғой, мен тек қана өз көзіме көрген нәрсені комментарий айтуды жөн деп есептеймін. Досым болсын, кім болмасын, себебі көріп отырсыздар ғой, қандай сөз айтпасын әрдайым Кемеңгерді жөні жоқ жақтай бересің, сен шынайы көзқараспен қарай алмайсың деген комментарий болмасын үшін үндемеуді жөн деп есептедім деп айтып отыр. Содан кейін де сондай нәрседе, мысалы енді қазір
досым деген сияқты. Мен де ол нәрсеге разрешать етемін. Есе кемен мен дұрыс болмасам, кемеңгер де айтады маған мысалы, сондай нәрсе болу керек деп ойлаймын. Қазір просто так өтірік ол нәрсені білмегеннен, потому что Жанель екеуі өте қатты. Білмеймін не болған, бірақ та мен Жанель сасаңысы көрдім де, бірақ мен кеше де айттым. Ұрып соққанын білмеймін, бірақ та Жанель сасаңысы көрдім. Асырта негізі сөйлестіңіздер ме екеуіңіз? Жоқ, мүлдем сөйлескен жоқпыз. Осыған байланысты ешқандай комментарий айтқан жоқсың ба? Сіздердің араларыңызда барлығы жақсы ма негізі? Жоқ, барлығы жақсы. Просто кешегі нәрсе мен жаңа айтып отырсыздар ғой, мен ондай нәрседен көңіліме алмай жүре алмаймын. Мен сондай адам, мен көңіліме алып жүремін. Потому что былай айтайыншы, қасқырдың аузы жесе деген, жемесе деген деген сияқты нәрсе ғой. Бір андай несправедливый нәрсе болып қалған сияқты бір жағынан ше. Біз просто так өзіміздің мнениемізді, көрген нәрсемізді, көрмеген нәрсемізді айттық. Бірақ та кім жаман, ботай кім жаман болып қалды. Ал бұл реніш Самғат кемеңгерге ме, қолдаушыларға? Жоқ, қолдаушыларына мен всегда айтамын. Мысалы, кемеңгерді осы уақытқа дейін қолдап келдім. То көлеңкесі деп айтты, то не болса сіз дұрыс айтасыз жаңағыдай. То қалай болса солай жақтайды деген нәрсе сияқты айтты. Ал мен мына жақта өзімнің көрмеген нәрсемді көрмедім деп айттым. Соның үшін де мысалы мен жаман болып қалдым ғой жерде. Мира ханым дос негізі, мен айта салайыншы, дос жылатып айтады дейді ғой. Енді Самғаттың айтқан пікірлері жаңағы үйтіп мәселе менің досым екен деп қолдай берудің де қажеті жоқ қой. Дұрыс емес жер дұрыс емес деп айту керек. Например, Бота екеуміз де дәл солай. Екеуміз бір-бірімізге ренжімейміз да, ол мен дұрыс емес жерімді айтатын болса осы ортада отырғанымда қанша рет айтты дұрыс емес, сенікі дұрыс емес деген сияқты. Мен оған ренжімеймін, мен оны қабылдаймын. Сол қателіктің арқасында адам үйренуге тырысады да, сол себепті де үйтіп Самғатқа айтып айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Халықты да мүлдем түсінген жоқпын сөйтіп жазып жатқан адамдарды. Бірақ дәл қазір Самғат сен айтып отырсың ғой, арамызда барлығы жақсы деп. Мен кемеңгер жақтан оны байқаған жоқпын, өйткені Мейірдің пікіріне кемеңгер мәз болып қосылып сол айтқан сөзді қолдап отыр да, Самғат сені түсіріп отырған сияқты. Просто мен өзім тарапынан қарай сөйлеймін, болды. Ол бұл жерде қазір Мейір арамызға кәм от салғысы келіп деген нәрсе емес. Просто кешегі нәрсе по ситуация бойынша сөйледік та, ал арамызда онда личный неприязнь жоқ. Сенде жоқ болса, мүмкін кемеңгерде бар шығар. Просто по ситуация бойынша мен сөйлеп өзімнің пікірімді айтып отырмын. Самғат, неге сен біреулер ғана сөйлесе кемеңгер екеуміздің арамызға от салудың керегі жоқ деп солай айтасың да, бірақ қазір өзіңнің наразылығың тікелей кемеңгерге болып отыр ғой, халықтың алдында ботаны жаман қылып көрсетіп тастағаны үшін. Сен неге сол нәрсені ашығынан айтып отырсың да, бірақ неге бізге біз сөз айтып отырсақ бізге қарсы шығасың? Менің аузымнан кемеңгер деп айттым ба? Потому что қараңыздар, мен олардың кеше де айттым, мен отырған кезде ботаның өзіне де микрофон сайтып отырмын. Отношенияларына араласпаймыз, өздері отырсын. И поэтому үндеген жоқ мен просто так. Екеуі даптарда, екеуі жастары 18-ден кеткен адамдар. Олардың проблемасын біз шешпейтін шығармыз ол жерде. Енді сен де айтып отырсың ғой, мен көргенімді айтып отырмын деп. Біз де солай сырттан не көріп отырық, соны айтып отырық та, сен өйтіп қатысушыларға қарсы шықпа. Ал мен лично кемеңгердің өзіне барып претензия имейт еткен жоқпын бұл жерде. Просто по ситуации сөйлеп отырмын. Сен претензия имейт етіп отырсың ғой, Жанель мен Самғаттың еш қатысы жоқ деп неге ботаны айтпадың деп. Это ол претензияға жатпай ма не сонда? Бұл нәрсе, потому что ботаның өзіне лично кетіп тиіп отыр да, и біз сырт жақта көріп отырмыз да. Енді бұл жерде не үшін ол нәрсені айтпадың деген менде конечно сұрақ болады. Потому что бір Жанельмен проблема болып қалса, всегда кемеңгер бота подруга болғаннан кейін ботаға попросить етеді мысалы. Мына жерде Самғат мен сендерге айта кетейінші, жалпы ең бірінші алғаш рет келген кезде мына жерде нағыз достар біз кемеңгермен Самғатты көретінбіз да, ол кезде айтатын біздің арамызға ешқандай қыз тұра алмайды деген сияқты. Ал қазір мына жерде араларыңа бір қыз тұрып жатқанын мен өз көзіммен көріп жатқан сияқтымын да. Біріншіден, екіншіден жаңа Самғат сен айтып кеттің, халық бізге осындай жаман хейт жазады, олардың несі міндеттері не сонда деген сияқты, жұмыстары қанша деген сияқты. Сен олардың міндеттерін қарағанша негізі өзіңнің міндетіңді дұрыс атқаруың керек сияқты. Неге? Себебі сен олардың жазған комментарийларын қарап бір осы жаққа келіп анандай бір дұрыс емес нәрселерді жеткізіп жатырсың да, сен лучше өздеріңнің ара қатынастарыңды реттеп үйленуге қадам жасау керек. Ол кішкентай балақса бұл жерде ренжіп ананы айтып мынаны айтып керек жоқ. Әңгіме ренжігенде емес, мен ол нәрсеге бейжай қарай алмаймын. Мен потому что ондай адам емеспін. Бір араға түсетіндей, и мен көрген нәрсемді көрмеген нәрсемді иә солай деп айтатын адам емеспін. И поэтому мен маған жала жабылған нәрсе, мен бұл жерде ондай нәрсе қалмау керек, ондай болып. Потому что мені маған ондай тәрбие бермеген үйдегі әке шешем. Біріншіден сен как будто айтып отырсың да, бір как будто бір қазір араға қыз түсті деген сияқты. Қыз түскен жоқ, ондай нәрсе болатын болса мен мысалы кемеңгер мен екеуіне ақталып отқан жоқпын. Просто қазір бұл жерде ситуацияны түсіндіріп жатырмын сендерге. Мен ондай адам емеспін деп. Болды. Жоқ, осы уақытқа дейін хейттен. Мына жақта андай болып жатыр да, қолдаушылар деп оны жауап астарлап айтып жатқан секілді. Жалпы андай қызым саған айтам, келінім сен тыңдап болып жатыр ғой. Және де Самғат, енді білмеймін, қолдаушылар деп астарлап айтуыңның себебі неде? Қолдаушылар деп айтуым астары, потому что
сол айтылған нәрселер айсы кемеңгер жақтан ондай болатын болса, жанәлі екеуі жақтан, онда мен кемеңгер прямой напрямой оларға айтатын едім да. Ал бұл жерде в общем айтып отырмын, ол нәрсе дұрыс емес деген сияқты. Бірінші жағдайдың ақ қарасын біліп алу керек деген сияқты. Дұрыс емес деген бұрын осы жерде айтайықшы, иә, самғат, бота, кемеңгер, жанәлі ел алдында отырғаннан кейін өз ара қатынастарыңыз үшін сіздер ел алдында жауап беріп отырсыздар. Және ол біреуге ұнауы мүмкін, ұнамауы мүмкін. Және әрбір пікірді дұрыс жағынан қабылдауға тырысыңыздар. Себебі қолдаушылар сіздерге барынша махаббат хикаясына тез арада ұласып кетуіне өз үлесін қосқысы келеді. Ақыл ретінде тыңдаңыздар деген. Ол нәрсе Венера ханым болды. Жоқ, оның барлығы түсінікті, Самғат. Және әрбір жазған көрерменнің пікірі біз үшін өте қатты маңызды. Және құлақ асуға міндеттіміз. Осымен тақырыпты жақсы болушы еді. Ал қазір бағдарламамызды жалғастырсақ, Мариямның қандай жаңалығы бар? Бірге сұрайық. Білейік, Мариям, келе ортаға. Мариям, қалайсың? Бісмілля. Ой, жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Шүкір, рахмет, жақсы, мына мен есенбіз. Ортаға шықпағалы біраз уақыт болды, иә? Иә, біраз болды. Сұлтанды күттік. Сұлтан іссапармен басқа елге ұшып кетеді, иә? Иә. Оралды, кездестіңіздер. Кездестік. Енді бір қатты, бір 2-3 сағат ондай кездесу болған жоқ. Келгеннен кейін бір тығыз кездесу болды. Уақыт аз болды өткені. Қандай кездесу болды? Да, уақыт тығыз болды. Аха. Сонымен кездестік енді. Сөйлестік. Неше Сұлтанды шақырып, барлығын сұрасақ бірге, иә? Сұлтан, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе, Сұлтан? Қалайсыз? Мариямға алайын деп тосын сыймен келдіңіз бе? Ау. Мариямға тосын сыйыңыз бе? Жоқ, бұл балаларға. Қатысушыларға. Ау. Балалар деп. Қатысушыларға. Микрофонға айтса, Жаннұр. Бұл жолы үміткер өте дұрыс айтты. Балалар деп. Өйткені осы маусым балалар маусымы. Сол үшін балаларға алдау үшін, енді балаларды компьютер балдайды ғой. Енді бұл өткерде мүмкін өзіне жаман пікір айтпас үшін балаларға компьютер алып берген түрі шығар енді. Мен солай түсіндім, маған ренжімейді. Венера ханым, мен Жанрға наразылығыма кешеден бері 7-ші маусымға тиісе бересің да, неге? Жоқ, енді жалпы Жанр, сен де менің досымсың, маусымдасың да, бірақ та бұл жақта отқандар менің де маусымдасында, және де екеулеріңді тең көремін, бірақ та сен кешеден бері 7-ші маусымға білмеймін дымын қалдырмай жатсың да, неге? Мен де айта кетейінші, сіз бұл жерде қазір біздің ортамызда отырсыз да, Жанр, біз сізді сыйлап жүрміз, сіздің ортамызға қосып жүрміз да, и сіз қазір біздің ортамызда отырып алып балалар деп айтудың қажеті жоқ, себебі дәл сондай балалар сіздердің де маусымдарыңызда отырған, және де осы балалардың барлықтары бұл жерде тұрмыс құруға, үйленуге келіп отыр. Мысалы, сіздер де үлкен болып тұрмыс құрып үйленгендеріңіз араңызда көп те болған жоқ қой. 19 жасар қызымыз да тұрмысқа шығып жатыр, сондықтан олай айтып қажет емес. Осы балалардың ортасында сіз пікіріңізді айтуға келдіңіз ғой. Одан тек қана осы маусымда мен балалар деп сөйлеп жатырған жоқпын. Өзімнің маусымдастарыма да балалар деп тиіскен болатынмын. Өйткені бұл алаңда балалардың отыруына мен өте қатты қарсымын, бұрыннан қарсымын. Және де айтарым, жаңа халықты да түсінбей жатырмын да, негізі Жаннұр келші деп осы неше 8 ай бойы қақсап келіп маған, ойбай ананы бүйтші, мынаны бүйтші, ананың аузын жапшы деп өліп шақырып алады да мені. И келсем маған кет дейді да, мен түсіне алмадым. Енді бүгін мен пікір айтпаймын, мен солай шештім. Өзің көр, өзің шеш енді. Себеп сен өзің сарапшысың ғой енді. Мен айта аламын Жаннұр. Жандыр жан, дұрыс жағынан түсінші, жаңағы тақырыпқа қайтадан оралып отырсыздар ғой, пікір жазу және ол пікірге реакция беру, ол өз құқыларыңыз, өз шешімдеріңіз, өздеріңіз дұрыс жағына қабылдайсыздар. Жақсы айттыңыз, менің аузымды жабатын адам керек қой, негізі Шахмырза болған жақсы еді деп кеше айттым ғой. Иә, бұйырса. Шахмырза, тек қана менің аузымды Шахмырза жаба алатын, және де бұл қатысушылар қуанып отырған себебі, кешеден бері мен аузымды жаба алмай қалды да, сосын қуанып отыр, енді қуанышына ортақпын, мен оған мүлдем ренжімеймін. Енді Шәкенің басты мақсаты бұл жерде сіздердің ауыздарыңызды жабу емес шығар, иә?
ақыл кеңесін айту. Және Шәкенің дәрежесіне мен үшін әлі де өсу керек. Сол себепті саған сыйластығыңа рахмет. Қазір осы жұбымыздың жаңалықтарына көшсек, негізі Мариям, Султан, сіздерді көрермендер қашан шығады, қашан болады екен, кәдімгідей талап етті бір аптаның ішінде, қандай жаңалықтар бар екен, таныстықтарыңызға қызығушылықтары ерекше. Сіздердің тақырыптарыңызға көшсе, қалай болып жатыр, кездесулер болды ма? Султан Турцияға кетпей тұрған кезде, мен алдында айттым ғой, Ақтөбеге зат беріп жіберуім керек деп. Сол пойыздан зат салып жіберуге екеуміз, Султан жұмыста болса да, жұмысынан шығып, маған келді, сосын мен алып кетті, екеуміз барып, пойызға барып, зат салып жібердік бірінші. Сол кезде Султанға бір жағынан риза болып қалдым да, өткені. Екеуміз кешігіп бардық, и ол сразу, сен машинада отыр, қазір мен өзім беріп келем деп, и мен сенбей жатырмын ғой, дұрыс берді ма, дұрыс бермеді ма деп, сонымен жүгіріп барып, затты сразу беріп келді, и мен сұраймын ғой, сен точно дұрыс бердің ба, Ақтөбеге бердің ба, точно деп. Соны ол иә деп не істеді, сонымен екі күннен кейін ағаларым хабарласып, затты күтіп алыпты. Бәрекелді. Сөйтіп қуанып қалған болатынмын. Одан кейін Султан Турцияға кетті. Және де Турцияға кеткен кезде екеуміз хабарласып тұрдық. Маған видео байланыспен хабарласып тұрды. Одан кейін жазысып тұрдық күнде. Келген кезде мен күтіп алған жоқпын. Одан кейін сол келге өзі бұл Султан келді де, сразу ауылына кетіп қалды, құдалығы, тәтесінің құдалығы болған екен. Одан кейін ол жақтан келді де, түнде келді, өзі онда ма. Сосын сол күні жаңбыр жауып тұрған болатын, Султан келді де, сразу мен жаққа келді, примерно 11-лерде. Сонымен келдім деп хабарласты, мен қазір шығам деп үйде жүрдім. Сосын бұл кісі мені далада бір 10-15 минутта күтіп қалған жаңбырдың астында, сөйтіп шығып, подъезден шығып, сразу жүгіріп кетіп баратсам. Машинасын қоятын жаққа қарай, Султан есіктің алдында тұр екен, түсіп, Мариям деп айқайлайды, есікті қараймын. Сосын базарлықтарын алып келді маған, сонымен екеуміз кішкене сөйлесіп, бір сағаттай. Видеоларыңыз бар ма? Иә, бар. Барлығымыз бірге экранға назар аударып көріп алсақ. Неге талай жылдарды жоғалтты, бекер кетті қаншама көп уақыт. Адастырды бақыт, біздер мұңға батты. Неге сонша сүйуге қорықтым, жын сүйгендер бақытты сонықтым. Сұлуым көптім, сен маған жолықтың. Сүйгенім бау жазыласым менің бағыма, өлдім мені жалғыз қалдырма. Тәңірге мен шүкір еттім бүгін тағы да. Әдемі видео, қызыңызға сіздің көңіліңіз ұнаған секілді, е, Мария? Иә. Бір жаққа бардыңыздар ма сол кеште? Сол кеште бір жаққа барған жоқпыз. Сұлтан маған айтты, бір жерге барайық, тамақтанайық деп. Мен енді эфирге ұйықтап қалмас үшін ертерек тұру керек болдым таңертең. Сосын мен айттым, кішкене жүріп қайтайық, келесі жолы бір жерге барамыз деп. Сонымен жарайды деді Султан. И маған Султанның қамқорлығы ұнады. Маған всегда қамқор болып жүреді. Не болды, не жаңалық болды, не істедің деп бәрін сұрап отырады. Мен арасында разылға ұмытып кетемін. Мысалы, кеше маған айтады, мен сауда үйіне бардым да. Сол кезде маған кірген сол жаққа барғанда, шыққанда жаз деді. Мен ұмытып кеткем ғой, үйге барып алам, үйге барғаннан кейін маған жазды, жеттім ба деп мен. Менің білуім бойынша бірнеше кездесулер орын алған, және Султанның қандай жаңалығы бар айтатын, оның барлығын жарнамадан кейін білеміз, арнамыздан алыстамаңыз. Да, Мариям мен Султан өздерінің әдемі әңгімелерімен бөлісіп отыр. Султан, өзіңіз айтып берсеңіз, қалайсыз? Іс сапарға қалай барып келдіңіз? Жақсы, жақсы, бәрі жақсы. Бассейннің алдында бір бала көріп жаттым күнмен. Керемет. Негізі алдында көп көрмеген деп айтып едім ғой. Өте бәрі жақсы, қызық адамдар. Әр адамның өзінше бір ерекшелігі бар, жеке бір персонаж екен. Мұса бар ма? Мұса айтпақшы? Мұса қазіргі таңда Қытай Халық Республикасына кеткен болатын. Мұса, молодец.
бәрі қарсы шықса да өзінің ойын, өзінің ой-пікірін, көзқарасын, харизмасын жоғалтпайды екен. Түрлі-түрлі адамдар бар екен, негізі арыстандай жігіттер, өнерлі жігіттер. Қасым, Қасым қайда? Да, молодец, 5 плюс айтасың. Кәсешник жігіттер де бар екен. Мысалы? Қыздан қарыз ақша алып жүрген де бар екен. Аслан хулиган. Есімі Аслан? Жоқ, енді мен айта кетейін. Жоқ, тиісіп айтқан жоқ, мәселе жоқ. Бірақ енді сіз менің өмірімді көрген жоқсыз да, сіз үйтіп айталады деп ойламаймын. Сәл өзіңді сұғана көріп қалдым, ренжіме. Жай, әзір ретін айтқан мұнға. Сұрақ қойса болады ма? Бенияр ханым, сұрақ қойса болады ма? Иә, иә. Ассалаумалейкум, қош келдің. Жалпы жаңа бір сөзіме дұрыс түсінбей қалдым дей, мені ішінде ойландырып жатыр. Жаңа тәттілерді балаларға деп айтқаның қай мағынада, мысқылдап па әлде? Жоқ, жоқ, ешқандай мысқылдап оны айтатын ой болған жоқ. Енді жігіттерге десем, қыздарды отырып, жігіттерге қыздарға деп қосып, балаларға деп айта саламын ғой. Негізі қатысушыларға деген сәл ыңғайырақ болатын еді. Неге бір сөзге, мына жаққа келдіңдер, сен балалар деп сөзге қадалып отырсыңдар? Кім? Тоқтай тұршы. Нақты сен балалар дегенге біздің якобы сарапшы ханым иә, бұл детский сад деп уже біздің дәрежені төмендетіп сатты да. Сондықтан да мына жерде тиіскісі келіп тұр ғой сендерге. Іліктен білік іздейтін адамдар бар да, сол себепті де бір қалай айтсам болады, кішкене бір бірімізге құрметпен қарасақ, сен де қазақтың жігітісің, біз де қазақтың ұлымыз деген сияқты, сол себепті ұрыс керіссіз әдемі бірімізге абыройымызды көтеріп отырсақ, сол негізі мен айтып өтейінші, Жандәулетке мына жақта отырып біздің тәрбиемізді сіз төмендеткен, жанымызда отырған сіз сөйтіп отырғанда сырттан келген адамдар конечно солай айтады. Мен ол кезде шындықты айттым. Қазір ше? Негізі Сұлтан балалар деп жаман оймен айтпаған сияқты еді, олай тырнақ астынан кіргізілмей ақ қойсақ. Иә, Сұлтан қош келдіңіз, сізді көргенімізге қуаныштымыз. Негізі Венера ханым, мен кеше түнімен ұйықтай алмадым. Неге? Кеше енді қыздарымыз айтты ғой, махаббатқа қарағанда ақша таңдаймыз деп. Сондықтан мен бір ойға келдім де, болашақта брачный договор деген бар ғой, менің мүлкіме ешқашан менің жарым қол сұқпаса екен деген ниетпен соны жасаймын ба деп ойлап отырмын да. Және де Сұлтанға да дәл сол сұрақ, енді жағдайын жасап алған ер азамат қой, Мариямның енді ондайға қимаймын, бірақ та болашақта брачный договор жасауға қалай қарайсыз? Өйткені жағдайын жасап алған ер азаматсыз ғой. Терең сұрақ, жақсы сұрақ. Жоқ, менің ойымша оның қажеті жоқ сияқты. Өйткені андайда мысалы мен қаламайтын едім, бір қыз баласы тек дүниеге ғана бола менің маған тұрмысқа шығып, одан кейін ажырасып бүкіл менің имуществомды алып кеткен, мен қаламайтын едім. Сұрағың негізі өте жақсы. Иә, неке алдындағы келісім шартқа көзқарастарыңыз қалай қыздар? Венера ханым, бірақ мерге сұрақ, жалпы жағдай жасалған жігіт екеніне толық сенімдісіз бе? Сен оның ақшасын санап жүрсің ба? Сіздің үйіңіз Алматы қаласында, өз жеке пәтеріңіз бар. Көлігіңіз? Жоқ. Ал нені, қандай брачный договор составляйсіздер? Мен Сұлтанға сенемін, болашақта... Можна бес шапалақ мен жауап берейінші? Не кажется, бұл жерде Мариям брачный договор составлять ету керек сияқты? Бұл, вам так не кажется? Негізі... Жоқ, Венера ханым, брачный... Мен ондай дүниелерге өз басым қарсымын, өйткені... Мен жалпы есеппен тұрмысқа шығуға өте қарсымын. Мен үшін махаббат бірінші орында болғаннан кейін ба білмеймін, енді осы уақытқа дейін күйеуге шықпай жүргеніміздің бір себебі сол махаббатты кездестірмегеннен шығар. Өйткені есеппен шыққан жанұяларда бір бақыт болады деп ойламаймын. Мария, бірақ та осы уақытқа дейін шын көңілімен осы пікірді айтып отырсың. Бірақ қаржылық жағдайда маңызды мен айтпаймын. Я былай болу керек, я былай болу керек деп, екеуі де болу керек деп ойлаймын. Жоқ, негізі Венера ханым кеше ғана ойбай бізге папик керек деп отырған кім еді? Кеше ғана айтып отырған заттарың еді ғой. Ақша маңызды, ақша керек, зәулім үй керек, машина керек, 30 жаста жігіттің үйі болу керек, коттеджі болу керек деп кім айтты? Мен ба, сендер ма? Кеше ғана айтып отырған әңгімелерім ғой. Мейірбек, қарашы, Мэри бірнеше рет айтқан болатын қоғамдық көліктерге байланысты, иә, ыңғайсыздық туындайды деп. Бірақ Мариямның жағдайға қарамайды дегеніне сеніңкіремей тұрмыз кішкене. Себебі енді бұрыннан Мариям танимыз ғой, бұл уақыт өте келе келген ұстанымдар ма? Иә, солай айтсақ та болады. Негізі жағдайға мүлдем қарамаймын емес. Қазіргі заман болғаннан кейін, ертең балаларының болашағын ойлағаннан кейін ер азаматтың перспективный болғанын қалайсың ғой. Сол себепті әрине ол жағына да қараймын, бірақ ең маңыздысы ол сезім. Ақшасы болып тұрып, бәрі болып тұрып, ондай жағдайлар болған мен өмірімде, бірақ сезім жоқ. Мен ол адамға күйеуге шығып кете алмаймын ғой, сезім болмағаннан кейін. Ол адам мен түсінбегеннен кейін, ол қажеттілікті тек қана ақшамен жабамын деп ойлағаннан кейін
өзімде ішімде айтылмай алған дүниелер болғаннан кейін мен түсіндім махаббат басты орында екенін. Бірақ негізі проблеманың 90-95% ақшамен шешуге болады ғой. Иә, ақшамен шешуге болады. Бәрі келісетін шығар енді онымен. Иә, мәселенің вообще бытовой өмірде көп мәселелер негізі ақша жетіспеушілігінен туындайды ғой. Сол себепті иә, келісем айтып отырған сөзіңе. Ақша болмаса тоже болмайды да. Бірақ Мария болса тақырыпты кеше талқылаған сәтте, иә, мысалы айтып отыр ғой. Қаншама дәулетті отбасыларда ажасып жүр. Иә. Ажасу махаббат болмаған. Ол бір кепілдік емес қой, иә. Бақытты ғұмыр сүреміз, бақытты отбасы құруға болады деген. Иә. Негізі Венера ханым айтып тұрмын ғой, екеуі де болу керек та. Бір адамды кездестірген кезде өзің түсінесің, осы адам менің адамым деген сияқты. Көп жағдайда маған енді көп адамдар айтады апаларым, жігіттің мінезіне қара, талпынысына, еңбекқорлығына қара деген сияқты. Көп жағдайда байлыққа емес, сол дүниелерге қара деп. Мен сол себепті енді Сұлтанды көбінесе қазіртіна сынап жүрмін. Ал қалай сынақтарың? Мен Сұлтанға мысалы көбінесе мінезімді көрсетемін, және де кейде Сұлтан шық бір жерге шығайық деген кезде мен әдейі шықпаймын деп айтамын, осындай жерге барайық дегенде мен ондай жерге бармаймын деймін. Мысалы қандай жер? Мысалы кеше өзім жағдайларыма да бір жағынан байланысты болды. Бір жағынан мен Сұлтанды тексергім келді. Кеше Сұлтан маған кеш болған кезде жазды, менің досым айтып жатыр, бір кафеге шақырып жатыр, ол қызымен болады, сен мен сені алып келемін деп. Яғни жұптық кездесу. Иә. Сосын мен айттым, неге алдын ала айтпайды? Мен қазір шыға алмаймын, менің жұмыстарым бар, ондай болатын болса алдын ала айтсын дедім. Сұлтан маған ешқандай ашуланған жоқ, ештеңе деген жоқ, жарайды, келесіде солай айтамын, алдын ала айт деп айтамын. Маған да өзім аяқ астынан ескертті, өзім де білмей қалдым. Ренжіме деп маған айтты. Ал сен тым кеш айтылғаны үшін бармадың ба, бас тартып? Жоқ әлде Сұлтанның достарымен танысуға әлі ерте деп ойладың ба? Мен кеше үйде жасайтын жұмыстарым болды, видеолар түсіру керек болдым, үйде сол үшін шыққан жоқпын. Бірақ достарымен танысуға ерте емес? Қарсы емеспін. Негізі кеше шет жағасы болды танысудың, өйткені мен кеше ұйықтайын деп жатсам, Сұлтанның маған видеомен хабарласады. Сұлтан енді өзі ғой, жарайды Сұлтан ғой деп енді ұйықтайын деп жатырмын ғой, алып қалсам бір басқа адамның беті шығады да, досы, Мариям қалайсыз деп сөйтіп айтып жатыр, шошып кетті, не істерім, тұрып свет жағайын ба, не істеймін деп білмеймін, бүйтіп қалдым. Сосын айтып жатыр, Сұлтан жақсы бала, біз сені бұрыннан бері бақылаймыз, негізі біз достары болып Сұлтанға тоже айттық дейді да, жақсы қыз, біз бұрыннан бері қарап келеатырық, екеуің келетін сияқтысыңдар деп, сол бізде өзіміздің бір жақсы ниетімізді білдірдік деді. Содан кейін екеуінің жақсы болып кеткен қалаймыз, сені мың адам болып мына жақта біз бәріміз қарап отырық деп сөйтіп айтты, каждый эфирларыңды қараймыз деп. Сұлтан, негізі өзіңіз білесіз бе сол сынақтан өтіп жүргеніңізді күнделікті? Жоқ, хабарыңыз бар ма? Сынап жүр екен ғой. Негізі иә, ылғи сөйтіп сұраймын, бір сұрақтар қоямын, сосын көп жағдайда маған мінездері ұнап келе жатыр. Мен басында өзім қазір ойлаймын да, мен Сұлтан келгенде абьюзер сияқты, маған осылай істеді, маған осылай айтты деп жүрдім ғой. И содан кейін қазір ойлаймын, мен бәрін негативно қабылдап жүрген шығармын, мүмкін ондай емес шығар, ол мені ойлағаннан айтатын шығар деп. Қазір мен бұрын маған типа қайдасың, маған айт қашан шығасың, үйіңе қашан барасың, сол кезде маған жазып жібер дейді да. Мен сол кезде неге жазуым керек, мен өзім білемін, маған өйтіп айтпасын деп сөйтіп ойлайтын едім. Ал қазір мен маған деген қамқорлығы деп түсініп жүрмін, бірақ айтуға алып кетіп жүрмін. Сұлтан, өзіңіздің әсеріңізбен бөліссеңіз, иә, мысалы танысу барысында біздің қыз қандай екен, қандай қырларын байқадыңыз? Негізі қырлары көп, 8 қырлы, 33 қырлы. Жақ, жақсы маған ұнады. Бәрі ойдағыдай, мінезі де, қылықтары да, сөйлеген сөздері бәрі өте ұнады маған. Бірақ өкінішке орай енді қалада болмадым, көп кездесе алмадық, көбінесе интернет желісінде хабарласып жүрік. Сол арғашықта. Бірақ бәрі алдыда, бәрін қуып жетеміз деп ойлаймын. Ал сол арғашықта байланысқа шығу оңайға түсті ме? Қаншалықты жиі хабарласып отырдыңыздар? Енді уақыт, бос уақыт болғанда, ыңғайы келгенше. Иә, күніне бір
2-3 рет хабарласып ондай болды. Телефонмен Сұлтанға жаз жіберсе, мен жауап бере алмасам, келесі күні жаз жіберемін деген сияқты сөйтіп байланыс болды. Және де Сұлтан кеткен уақыттан бері менің қолдау шапаларымның жіті назарында болды деп айтсам болады. Барлығын қайда жүр, қандай сторис салды, не істеді, соның барлығын зерттеп, қарап, даже достарына, туыстарына жазып, олармен сөйлескен сәттерде орын алған болатын менің қолдау шапаларым тарапынан. Мариям мен Сұлтан әдемі әңгімелермен бөлісіп отыр. Және Сұлтанның айтатын қандай жаңалығы бар, барлығын жарнамадан кейін білеміз. Арнамыздан алыстамаңыз. Ортада Мариям мен Сұлтан, жарнама кезінде Сұлтан мен Жандәулет ұрсып қалдыңыздар ма, пікір таласып қалдыңыздар ма, не болды Сұлтан? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Жайып, неге тиісіп тұрсың дегендей барып сұрадым, болды. Кімге тиісіп тұр? Жоқ, балалар деп айттың, деп, да жаңадан келген сарапшы сол сөзге қадалып қалды деп, барда сарапшыға айтты дедім, маған не үшін, елдің көзінше не үшін маған айтып жатсың деп барып жеке өзіне айтып едім, болды. Венера ханым, жоқ, негізінде Сұлтан, сіздің бойыңыздан прямо андай агрессия көрінді. Мен қастарынан өтіп баратқам сол кезде. Мен сол жағдайдан кейін бір сізде бір маска бар сияқты. Сіз келген кезде бір андай позитивный, барлық адаммен тез тіл табысып кететін, көңіл күй всегда 100% күшті болып жүретін адам болып көрінген болатынсыз, бірақ бағанағы жағдайдан кейін сіздің бойыңызда деген бір андай очень мощная агрессия болды. Шын мәнде, и сіз деген просто ана жерде неге өйтіп айтасың деген сияқты сұрақ болған жоқ, там наездный тонмен кет қалды барлығы, и плюс анайы сөздер. Анайы сөздер болды. Қандай сөздер? Иә. Қандай сөздер? Иә. Жоқ. Сіз мүмкін бір сөз. Сіз мүмкін байқаған жоқ шығарсыз, потому что сіз өте қатты агрессияда тұрдыңыз. Жандәулет, өзің микрофон алып жағдайды түсіндірсең. Тікелей саған қатысты әңгіме болып отыр ғой. Жоқ, негіз жаңа рекламада тұрғанбыз, сол кезден жігіт кеп әңгімесін айтып жатырды. Не үшін сен маған атылып жатсың деген сияқты. Сосын мен айттым, мен саған атылып жатқан жоқпын. Сенің балалар деген сөзіңді дұрыс түсінбей алып, сарапшы қыз біздің дәрежеміз төмендетіп сатып, әңгіме сенен шыққаннан кейін сол мен сенің аққарасын просто ажыратып сұрадым. Балалар деп не себепті айттың деген секілді. Себебі бір сөзден көрдің жаңа қандай әңгімелер кетіп қалды. Содан мен жай ғана сабырлықпен бір әңгіме жеткіздім. Бірақ енді бұл кісіден сәл бір қалай айтсам болады, агрессия пайда болғаннан кейін мен бұрылып кетіп қалдым просто. Тура солай болды. Мен саған не деп жауап бердім? Барда сарапшыға айт дедім, болды. Иә, мен саған не дедім? Иә, бірақ та сіздің мына жаққа келіп бізді балалар деп түсіргеніңіз дұрыс болған жоқ. Жоқ, мен балалар деп түсіретін ой. Мына жақта сіздің үйтіп айтқаныңыз өте дұрыс болған жоқ. Себебі мына жаққа келіп отырған кем бізге де осы жерге де жобаға да сыйластық танытуыңыз керек деп ойлаймын. Біз де мына жақтан бекерден бекер отырған жоқпыз. Сол үшін үйтіп келіп алып балалар деп аузыңызға келгенді айтып біздің қатысушыларға үйтіп наезд жасаудың қажеті жоқ. Негізі айтып кетсем, сіздер қызықсыздар, иә? Қараңыздаршы, Сұлтанның бұл жердегі жақсы ниетін ғана көріп тұрмын мен. Сіздерге кіріп балалар деп балабақшадағы кішкентайларға айтқандай айтқан жоқ қой, сіздерге. Жай ғана қыздар, жігіттер отырған кейін, иә, көпше түрде балалар сіздерге осындай тәтті базарлығымды алып келдім деді. Ода тұрған не бар мен? Негізі бұл жерде әр адамның өзіне қабылдағаны байланысты сияқты деп ойлаймын. Жаман нәрсе айтқан жоқ қой, просто имейте в виду, бұл жерде Жандәулетпен ортасында сөзге келісу болғаннан кейін кішкене бізде бір андай не то впечатление қалып бара жатыр да. Мен мысалы сіз басында келген кезде мен сразу сізге айтқанмын, реально сізде бір какая-то маска стоит, и сіз бір негізі агрессивный адам болып көрінесіз менің көзіме, және бір токсичный адам ретінде мен сізді көріп тұрмын деп сол кезде пікірімді айтқанмын. И қазір де мен дәл сол пікірде тұрмын да. Просто шынымен де келгеннен кейін отырған орындығыңызды және осында отырған адамдарды сыйлағаныңыз негізі дұрыс шығар деп есептеймін. Сыйламайтындай не істеді деген сұрақ қатысушылар. Және Мариям, саған сұрақ қояйықшы. Агрессияға байланысты бір мінез құлық байқадың ба осы күнге дейін? Бірнеше рет кездесу орын алды сіздерде. Жоқ, байқаған жоқпын. Мен таңғалып тұрмын қатысушыларға. Қазір бәрін сразу Сұлтанға айтып жатсыңдар да. Негізі балалар деген сөзі, ол өзі сөйтіп сөйлейді. Мен базарлық алып келе жатқан кезде осылай саған алып келе жатырмын деп айтқан болатын. Сосын балаларға да алдым деп айтты. Мен енді ол нәрсені мен қатты қабылдаған жоқпын, өйткені жақсы ниетімен сендерге алып келіп жатыр да. Ал сендер болсаңдар бізді өйтіп айтпаңдар, сөйтіп айтпаңдар деп жаманға. Венера ханым, мен айта кетейінші, жалпы әр адамның өзінің қабылдағанына байланысты ғой. Негізі балалар дегеннен кейін жалпы жоқ,
қатысушыларға деп айтқан сөзі мен естідім осы жерде отырып. Білмеймін, бұл жерде қазір бір балалар деген сөзіне ілініп, қазір бір іліктен білгізде отыр ғой. Барлық ол нәрсені мен түсініп отқан жоқпын. Жалпы сендердің өздерінің қабылдағандарына байланысты ғой. Қазір білмеймін, бір минус іздеп отырсыңдар ма, әлде бір тым жақсы ара қатынасты құртқыларың келіп отыр ма, түсінбедім. Не де мәселе? Я негізі Венера ханым, мен де айта салайыншы, негізі жұмысы кішкене директор болып жұмыс істейсіз ба, сондай ғой, кішкене қол астыңызда адамдар істетем деп айтқан болатыңыз, иә? Соған қарағанда сондай начальствода істейтін адамдар негізі үлкен адамдарды да қол астында істейтінде балдар деп айтады да, жасөспірімдер болса да кішкене. Сондықтан бұл кемсіту мақсатында емес, просто солай айтылған сияқты негізі. Жоқ, Венера ханымына негізі балалар деген сөзге емес, балалар деген сөзге емес, біз сыртта болдық, Ақкенже екеміз ғана көрдік. Біз содан кейін ғана айтып жатырмыз, сізде реальный агрессия болды Жандәулетке қарай. Тіреліп прям былай келіп айтылған сөздерді. Мен негізі басынан бастап Мариямды қолдаған болатынмын. Екеулерің өте қатты жарасасыздар деп. Бірақ қазір Мариямға айтқым келеді, сынауыңды тоқтатпа. Ары қарай өзің көрерсің деп айтқым. Жоқ, қараңыздаршы, сіздер де қызықсыздар, иә? Өздеріңіз ашуға бой бересіздер. Өздеріңіз де ұрсатын сәттер орын алады. Ашуланасыздар, эмоцияға берілдім, жылайсыздар, күлесіздер. Ол кезде сіздің жаныңыздағы адам сізге түсіністікпен қарау керек. Ал егер де жігіт барып, жай ғана енді өзара сөйлесу болған шығар. Бірден шешім, бірден үкім шығарып тастайсыздар. Я, сынағыңды ары қарай Мариям жалғастыр деп. Жігіттің мен тек қана жақсы ой болды деп сеніп отырмын қазір. Негізінде адам болғаннан кейін айтқан сөзінде көпше түрде айтты деп мен де түсініп отырмын. Мысалға балалар деді де, сосын жоқ, қатысушылар деп нақтылап айтып кетті. Бірақ менің көрген агрессиямды мен білмей сөзбен айтып жеткізе алмаймын, оны көру керек еді. Кәдімгідей айтылып жатқан сөзден мысалға сен неге маған атылып отырсың деген сөз болған жоқ та, прям агрессиямен, если бы Жандәулет артық бір сөз айтып кеткен кезде, менің ойымша Султан өз сөзін сай алмай қалады. Бұл жерде кімде агрессия болмайды. Қазір осы жерде отырған кезде барлығымызда агрессия болады ғой ол нәрсе. Бұл қазір агрессия шықты деп қазір ондай бүйтіп қазір бұл жігіттің бір жаман екен қылып көрсетудің қажеті жоқ. Жоқ, жаман жері жоқ. Жоқ, сендер қазір айтып отырсыңдар ғой, бір сөзіне бола деген сияқты қылып, екеуің жалып отырсыңдар да, оған агрессия. Адам болғаннан кейін қазір менде де агрессия болады, сізде де агрессия бар, барлығымызда қазір. Ал Султан, негізі қатты ашуландыңыз ба? 10%-ке қатты емес. Шамыңызға нақты Жандәулеттің қай сөзі? Жоқ, агрессия болды. Енді мен сондай адаммын, кішкене дауыс ырғағы, мен қатты сөйлеп қойсам кешірім сұраймын. Бірақ елдің арасында талқыламын, сендер үйреніп қалғансыңдар, бір біріңмен ұрсасыңдар, бір біріңе солай наяз жасайсыңдар демекші. Енді мен үшінші рет қана келіп отырмын, ондайға үйренбегенмін. И елдің көзінше маған сөйлегенге сыртта көрдім, бардым, сұрадым, не үшін олай айттың, ол жауап қайтарды, мен жауап қайтардым, болды, 30 секунд кеттік. Бірақ өте сабырлы жігіт екенсің, шынымен сен маған қаттырақ жауап қайтарғанда, сіз айтқандай, иә, мүмкін одан ары асып кетер ме еді, сабырлығыңа рахмет. Жоқ, мәселе сабырлықта емес. Қалай айтсақ болады, ау мәселе қорыққанда емес, бірақ бәріміз Алланың алдына барамыз да, сол үшін өмірде сабырлы болған дұрысырақ болады. Бірақ бұл жерде Венера ханым, қалай айтсам болады, сөйлестік, бірақ бұл жігіттің тарапынан шынымен маған агрессияның кезі мен түсінбей қалдым да. Себебі менің бұл жерде сұрағаным жай ғана балалар деп сіз қай мағынада айттыңыз деп ғана сұраған болатынмын. Сол себепті де білмеймін енді не үшін ондай бұл жерде. Бірақ мәселе өзара шешілді жігіттер, иә? Әдемі әңгімелер мен Султан мен Мариям бөлісіп отыр, мысалы бірнеше рет кездесу орын алыпты. Мүлдем қайқырларын байқадыңыз де, тек қана жақсы жағынан. Алдында Мариям сізге өз ренішін деп айтпаймыз, иә, өтінішін білдіріп еді, маған бұйрық түрінде өзіңіздің ойыңызды айтпасаңыз деп. Мариям бөлісіп отыр, жігіт өзгерді дейді, бірден құлақ асып менің айтқан өтінішімді күнделікті жүзеге асырып жүр деп мысалы. Иә, Мариям? Иә, мен Султан тарапынан байқаймын, менің көңіліме қарап сөйлейді. Және де енді арасында сторисқа саламын ғой, сол кезде маған көп қолдаушылар жазады, саған деген көзқарасы өте ерекше дегендей. Енді ол жағы жақсы. Және де Султан жаңа айтып кеттім ғой, Султан Турцияға кеткен кезде менің қолдаушыларымның қатты бір назарында болды. Сол кезде маған Султан баратқан кезде мен кіммен баратсың деп сұрағанда, бұл кісі маған жұмыспен, балдармен деп па, солай айтты. Сосын мен жарайды деп жүре бердім. Жұмыстағылармен. Жұмыстағылармен дедім, мен енді жұмыстарында ұлдар мен барған шығар деп ойладым. Сөйтіп маған Султан барғанда 3 күн болғанда ма, негізі 10 күнге кеттім деді, бірақ 10 күнге кеттім деді, бірақ 10 күнге созылған жоқ. 6 күн ба, қанша болды? 5 күн ба, 6 күн ба болды, не? Сол болған кезде маған апаларым жазды. Султан ол жақта қыздармен де жүр екен дегендей.
Сосын мен өзім қатты таң қалып қалдым. Бірақ енді мәселен мән-жайын білмей жатып, мен Сұлтанға неге сен маған айтпай қыздармен барасың? Сұрақ, негізі айтып отыр ғой қыз. Жігіттермен іссапар болу керек еді. Қолдаушыларым ақпаратына сенетін болса, қыздар да болыпты. Арасында қыздар да ілініп кетті. 25 ұл, 5 қыз болды ғой. Ол сіздердің Сұлтан әріптестеріңіз бе? Иә. Бірге жұмыс істеп жүрген әріптестер. Маған жазды, олар осы қыз деп бір қыздың аккаунтын жіберді. Сұлтан қай жерде жүреді, сол жерде жүр. Сұлтанды сторисіне салған деп сөйтіп жазды. Мен енді білмей жатып айбалам салып, Сұлтанға неге олай айтты, неге маған айтпадың деп ұрысқым келген жоқ. Және де не болып жатыр? Самғат, Аружан, не болды сіздерге? Әдемі әңгімені тыңдаудың орнына өзара ұрысып отырсыздар. Не болды? Қайта-қайта бөле бердіңіздер ғой Мария мен Сұлтанды. Я, кешірім сұраймын, Венера ханым, жаңа өз пікірімді жалпы білдіргім келіп тұрды. Кәке, солай айтайын деп жатырмын, Самғат. Боқтағанымды да айтамын қазір. За слово менің кетіп қалды, әдей емес. Өз пікірімді білдіріп отырмын, бұл кісінің енді кім агрессия білдіріп жатыр? Мысалға, анаралында рекламада барды, агрессия білдірді деген сияқты. Барлығымыз агрессия білдіреміз бояқта. Мен сөйлеп атсам, сол мен сөзім үстінен сөйлеп, сіздің сөйтеді ғой қатшылар, Венера ханым, бір-бірін сөзін мүлдем тыңдамайды. Никогда бір адекватный адамдар сияқты сөйлей алмайды бұл жердегілер. И мен слово за слово нақты боқтап жердім. Нақты мен Самғат, сен осындайсың деп айтқан жоқпын. И маған айтады, дұрыстап сөйле, мен сен надо будет жылап қаласың дейді маған. Мен былай айтайын. Кім сен мен жылататын? Мен үйтіп айтқан жоқпын, қазір былай айтайын. Мен Аружанның сөз бастағанын естіген жоқпын. Сосын уже болды, уже бір шамалы 2-3 минутта өтті де, и өзімен өзі боқтап, на мою сторону айтып отырды сол нәрсені. Мен сенің сторонаңа айтқан жоқпын. Жоқ, маған бәрібір сен менің сторонама боқтама, дұры ситуация маған қарай кетті ғой. Сосын келдім де айттым, Аружан, олай сөйлеме. Қазір мен саған боқтап сөйтіп сөйлейтін болсам, сен жылап қаласың деп айттым. Мен просто менің жағыма нормально обращение жасасын адамдар. Ал мен сенің сөйлейтініңді мен білген жоқ бұл жерде. Сен сөйлегің келсе түртіп айтсам ғой, мен айтайын деп отырмын. Как Анна ұқсап. Мен Анна айтты жаңа, мен сөйлегім келіп тұр, жарайды. Тура артында отырмын, сен қалай естімейсің мен сөйлеп отырғанымды? Потому что мен сөйлеп кеттім, мен сені естіген жоқпын, болды. Самғат, сен қазір жаңағы жағдайға байланысты ашуланып, ашуыңды Аружаннан алдың ба? Жоқ, ол нәрсе емес. Мен өзімен өзім отқан адаммын негізінде. Пікірімді айттым да оттым просто. Мен естіп отыр ғой қасымда отқан адамдар. Е, мүлдем қыздарға дөрекі сөйлемейтін жігіт неге осылай қорқытып отырсың қызды? Потому что, жоқ, Венера ханым, дөрекі сөйлемеймін, бірақ та маған деген уважение болу керек. Мен оларға қалай уважение, қалай көрсетемін өзім сыйластығым? Мен жаққа да ондай сыйластық болу керек. Мен не үшін олардың менің үстімнен келіп айтқан нәрсесіне мен көну керек? Мен түсінбедім сол нәрсені. Сол нәрсеге жауап берсінші, пожалуйста. Өзінікің дұрыс деп есептейсің бе? Венера ханым, мен айтып тұрмын, мен нақты Самғаттың сторонасына айтқан жоқпын. Слово за слово ашыланып отырып, осы жерде боқтаған, мен нақты Самғат деп боқтаған. Ал мен саған қарап, неге боқтайсың деген әңгіме айттым ба? Мен саған айттым, Аржан, қоя сал дедім. Сен айттың да, сол мен саған. Сен қашан ояндың, Самғат? Мен уже боқтап болғаннан кейін бір жарты сағаттан кейін, бірақ оянып тұрсың ғой сен мына жерде. Солай болды ма? Солай болды ма? Солай болды. Солай болды. Шешілді ме мәселелеріңіз? Шешілді, мен ол нәрсеге ренжіген жоқпын, Венера ханым, вообще. Маған жылап қаласың деген әңгімені айтпаңдар. Мен айттым, мен саған боқтайтын болсам, боқтайтын болсам, сен жылап қаласың дедім, болды. Самғат, Аржан, мен жаққа боқтама деп. Мына жаққа адамға деген сыйластық қайда сендерде? Ерсұлтан ұйықтап отырып, енді сөйлеудің қажеті жоқ. Мына жақта неге сендер ортада отырмын, иә? Мен әңгімемді айтып отырмын, неге бөліп отырсыңдар? Сендер ортаға шыққанда вам приятно будет, если осылай мен отырсам мына жақта боқтасып, өз-өзімен сөз айтып. Сен жаңағы кемеңгерге айтылған сөзге жынданып отырсаң, успокойся, басыл. Ондай нәрсе емес. Тағы да айтам. Мен сендердің әңгімеңді тыңдап отырған адаммын. Маған керек емес сен, менің әңгімемді бөліп, тағы да айтып отырған маған керек емес. Басыл, өзің ортаға шығасың, сол кезде айтасың. Берілетін 25 минут па, мен өзім сөйлеуім керек. Осы жерде өзім жаңалығымды айтуым керек. Жоқ, бұл жерде мен кінәлі емеспін. Сен кім сұрап жатыр? Қай жерде мен кінәлі емеспін? Үндемей отыр, болды, ортада отырған жоқсың ба? Басыл. Сонымен, Мария, қайта-қайта қатысушыларды бөліп отыр ғой. Иә, Венера ханым, бір әңгімемді бір оңға бөліп тастады ғой. Сөйтіп айтайын деп жатқан нәрсем. Жаным, Мария. Болды. Ашулан ба? Қыздардың барғаны саған намады, иә, сол іссапарға? Иә, мен оны бір дәлелденген ақпарат болмағаннан оған сенген жоқпын. Және де кішкене ішімде андай қызғаныш па или реніш па, бір түсініксіз бір нәрсе болды. Неге маған айтқан жоқ? Неге мен бұл нәрсені білмей қалдым деп, сосын өзі айтсын дегендей мен күттім. Қызғаныш деген ол тең бәлкім сезім шығар, иә, Мария?
Сұлтан маған бір видео жіберген, бір ойым болған ба, шарик үрлеп атқан. И сол видеода мен қарадым, енді күшті маған осындай бір сыйлық ұтып алдым дегенде айтты. Сөйтсем, апалар маған бір сторис жүреді, соны стористі қарасам, дәл сол стористі жаңағы қыз салып қойғанда, сосын мен бір түрлі болып қалдым, неге айтқан жоқ деп. А Сұлтаннан сұраған бе едің осы күнге дейін, осын барлығын? Алдында келген кезде ма, қай кезде сұрадың? Ту, айттық қой, енді кішкентай бала емес, біз үлкен адамбыз, біз ондай бір нәрсе болса бірден айтайық деп солай келістік қой. Сен мен сұрадың, сразу айттым саған, Динаға сол, бес қыз деп. Солай болды ғой. Жасырып, ішінде ұстап, керек емес солай. Жоқ, ұрысып жатқан жоқ, мен бірден айтсам болды, ұрыстың деп. Жоқ, мен сені түсініп тұрмын, мен саған ешқандай бір негатив нәрсе айтып жатқан жоқпын, просто сол кезде болған. Мен саған айтарым, мен де ішінде ұстама, бірден нәрсе болды ма, правильно болды, айт маған. Осылай, осылай, неге олай? Оны саған жаздым ғой. Вот, мен саған жауап бердім. Сен ішінде сақтама. Сосын мен саған келгеннен не деп айттым? Сен маған неге айтпадың дедің? Неге қыздар бар деп айтпадың? Сосын сен өзің айттың, мен балдармен деп айттым ба разве деп айттың ғой? Иә. Сосын мен айттым, "Я солай айттым" дедім. Білмеймін, оны маңызды деп санамадым ба, сол үшін айтпадым. Сен сұрамадың. Талай сұрадым, сұрақ қалай қойылды, солай. Сен үшін ол енді маңызды болмаған шығар, сен үшін ол мелочь нәрсе шығар. Бірақ енді мен енді танысып жатқан адам болғаннан кейін, мен және де андай адамында мен кішкентай нәрселердің өзіне қатты көңіл бөлемін. Бір нәрсе болса мен қатты өзім көңіліме аламын да, соны ойлап жүремін. Сондай адам болғаннан кейін екеуміздің мінезіміз екі түрлі шығар мүмкін. Бірақ мен қыз бала болғаннан кейін енді каждый нәрсені мен білгім келеді, ойланамын деген сияқты нәрсе ғой. Егер сен маған бәрібір болсаң, мен саған бір андай құрсын ертең бір екі таныстықта тоқтататын адам деп қарасам, мен ондай нәрселерді сұрамаймын сенен, бәрібір болатын еді маған. И мен сенен сұрағаным кішкене сенімді болайын, сен өзің маған айтсын дегендей дүниемен мен сұрадым сенен. Мен оған неге өтіп бардың деп отқан жоқ, мен жұмысқа ешқандай қарсылығым жоқ. Сен өзіңнен де сұрадым ғой, сендердер жұмыста бір сотрудниктердің арасында роман құру деген нәрсеге стоп қойылған ба дегендей дүниені сұрадың. Yeah. Жауабы қандай болды? Сұлтан айтты маған, ондай нәрсе негізі вроде болмайды. Мен өзім ешқандай сотрудницамен махаббат құрып көрген жоқпын деп айтты маған. Сол сөзден кейін енді сендім, мен оны қатты өйтіп. Ал сенесің бе өзің? Енді ол адамға байланысты, Венера ханым. Егер өзіне сәйкес келетін адам болмаса, қарамай жүре береді, немесе жұмысқа қатты кірісіп кетсе, жан жағына қарамайды деп ойлаймын. Мариямның сұрағын дұрыс жағынан түсіндіңіз ғой, Сұлтан. Жұмыста нақты сіздерде ұстанымдар бар ма? Мысалы, жұмыскерлермен, әріптестермен махаббат құруға рұқсат жоқ деген. Жоқ әлде? Неписаный закон деген қалай? Жазылмаған заң бар, иә, бір бірімен болмайды деген. Демек, служебный романға ешқандай жол жоқ дейсіз ғой? Ешқандай емес, бірақ енді сол неписаный закон бар, иә, служебный роман болмау керек деген. Бірақ қыздың әрбір білдірген өтінішін "Я же тебе говорил" емес, Сұлтан, басқа жағынан қабылдасаңыз, қараңызшы, қыз барынша жылы жеткізуге тырысып отыр. Демек, сезімнің белгісі шығар, уайымдаудың, сізге деген қамқорлығын көрсетіп отыр. Және сіздің арақатынастарыңызда байқасаңыздар, қамқоршылар, қолдаушылар барынша қамқорын көрсетуге тырысып отыр. Үлесін сіздердің арақатынастарыңызға. Мен қолдаушыларым енді көбінесе алданып қалмаса екен, жігіт жақсы болып, бәріне ұнап жатыр Сұлтан, просто жақсы болып шықса екен дегенде. Өткені Ақкенже неде отырған кезде, стримда отырған кезде бір ақпарат сондай келген болатын Сұлтан жайлы, и соны олар тексергісі келді, сөйтіп қараған болатын. Мен енді оны саған сенбегендігімнен, сен жек көріп, сені жаман қылып мына жақта көрсетейін деген мақсатта айтып отқан жоқпын. Мен оны ішімде қалай, қандай нәрселер болды, сол нәрсені саған өзіңе тікелей осылай жеткізіп жатырмын да. И сенің жаңа "мен оны саған айттым ғой" деген сөзден кейін мен қорқып қалдым, бір қатты нәрсе сұрауға, бір нәрсе айтуға. Иә, кішкене жоқ, қорқпа, бірақ енді айтшы ішіңдегіні бәрін бірден. Жасырып жүрмей, ой, өзі додумается деп ойламай айтып отыр. Иә, мен просто сен енді ол жақта жұмыспен жүргеннен кейін, жаңадан демалып жатқаннан кейін мен енді саған "сен неге өйтіп жүрсің, мені неге олай алдадың" десем, саған да біртүрлі болады. Мен өзім қаламас едім. Мен бірінші бір нәрсе жасардың алдында өзімді сенің орнына қойып көремін да. Егер маған осылай айтса, ол маған қалай әсер ететін еді? И сол себепті мен саған ол кезде айтқан жоқпын. Потом жазып жібердім, "сендермен бірге кім бар" деп.
Сосын ол жазды, осындай ол, осындай қыз дегендей. Сосын жарайды деп қоя салдым, келгеннен кейін сұрайым дегендей. Сосын келген кезде өзіне айттым. Сондай болды. Мен бере салайыншы кешіріңіздер. Әрине, я рұқсат. Мұса қайда Мұса? Мұса жоқ деді. А, Мұса жоқ, кемеңгер. Сенсің ғой, типа, смотр. Шай ішіп, не қылып, бәрін үлесіресің ғой. Жоқ-жоқ, кейін бәрі жиналып шай ішесіңдер ғой. Әдемі базарлығыңызды таратып отырсыздар. Мәселелеріңізбен бөлістіңіздер. Содан қыздың өкпеленішін дұрыс жағынан түсінген шығарсыз деген ойдамыз. Мариям, таныстықтарыңыз. Таныстық жалғасады. Керемет, ендеше сіздер шығарып салайық, бұйырса жақсы жаңалықтарыңызбен бөлісесіздер дегенге сенейік. Теңіз болсам толқын болып толғанасың ба? Көгім болсам жұлдызым болып жаным.